Ассаламу алейкум, қайырлы күн, барша Қазспорт арнасының көрермендері, барша волейбол сүйер жанкүйерлер. Қазспорт арнасының эфирде волейболдан 32-ші Қазақстан Республикасының чемпионаты. Әйелдер командалар арасындағы бәсеке Түркістан қаласы Олимпик центр спорт кешені. Қазір енді міне екі команда бапкерлері, сөз жоқ, бұл бапкерлер арасындағы да бір текетірес десек болады, өйткені Қазақстан чемпион атанған Марко Гыршич енді Алтайдың бапкер ретінде емес, бұл жерде енді Жетісу командасының жаттықтырушы ретінде Гиляз-Утиновтардың ішіндегі енді бір үздік бапкерлердің бірі осы Ришат Гиляз-Утиновке қарсы екінші ойынын өткізеді. Міне Марко Гыршич назарларыңызда. Сербиялық маман. Сонымен біз қазір енді екі команда құрамдар не ойыншылар назарларыңызда. Бұл волейболшылар енді сөз жоқ қазір. Осы тек қана өз командасының емес, жалпы ұлттық лиганың нағыз көшбасшылары. Сондықтан да бұл жерде енді нақты мерей бұл екінші ойында да жеңіске жетеді, немесе Жетісу командасы бірінші матчтан кейінгі оқылықты орын толтырады деп айту қиындау. Қазір Жетісудың негізгі құрамы бұл жерде Карина Денисова, Татьяна Алдошина, Валерия Чумак, Ольга Хаджоглу, Анна Тарасова, Ирина Кенжебаева және Әлия Садықова, команда капитаны және либера позициясында ойнайды. Жетісудың құрамына қарасақ енді жалпы жақсы, өткен матчпен салыстырғанда ондай бір өзгеріс жоқ. Ал енді біз қазір Берел командасының құрамына назар салатын болсақ, қазір бұл командада да үздіктер Николаева, Чирович, Малькова, Анеканова, Ватаева, Сакрадзе және Бекет. Ирина Кенжебаева сегодня выходит в основной обойме и по длине первая же подача в матче не заходит. Посмотрим, чем в самом начале ответит теперь команда Берель. Тем более они первые повели в счете. И Ирина Малькова. Опытнейший игрок коллектива Берель. Ну и самая настоящая стена у сетки. Подача. Вот, пожалуйста, 1-1 по ошибкам. Так что отыграли, да, за Кенжебаеву. Я қазір боп сусып шықты етті Николаева. Жақсы асырды. Соққы жасайтын кім бар? Және Я, добаланға түскен екен. Алдошина нұрады. Ал бірақ Гиляз-Утинов қазір жүл салат. Жоқ, бейне қайтылау болады. Бейне қайтылау болады. Әлі партия аяқталған жоқ. Я, бұл жерде доп алаңға түскен екен. Ендеше 25-23 Жетісу командасы Берелді жеңді. Бірінші партия Марко Гыршичтің командасының пайдасына аяқталып отыр. We'll be right back.
Жетсу екінші партияда қазір женіс тәрғарай жалғастыралар мекен. Енді бұл ойында Гришичтің командасына женіс қаншалықты қажет екен айтып өттік. Шын мен де финалға берілетін жолдама үшін бұндай ойында екі командада бар салатындығы сөзсіз. Сонымен Тарасова назарларыңызда. Алдошина. Жанкүйерлердің бір айғай шу жетіспей тұр осы ойынға. Гуіл деген фанаттардың да жетпей тұр. Динамика жетпей тұр. Бұл жартылай финал. Шешуші ойын. Берел, Жетсу, Жанкүйерлер, барабандар қайда, дауылпаздар қайда. Ал міне мына жерде бірінші пайды Берел командасы алып отыр. Енді биыл бірінші рет демейін, бірақ та биыл осындай бір төрт команда арасындағы бәсеке бір қызық болайын деп тұр. Осыған дейін Алтай кейде Жетсу, енді Жетсу көбінесе Алтай Жетсу кейіне Қуаныш қосылған, енді міне Берел қосылған. Биыл Алтай жоқ, бірақ Берел, Қуаныш, Тұран қосылды биыл. Және Жетсу. Міне осы төрт команданың қайсы чемпион болады десе, айтуға қиналасың. Осыдан біраз жыл бұрын, алдыңғы жылдары екі командадан таңдау жасау оңай еді. Қазір төрт командадан таңдау жасау қиындау. Әуелі тасырылған пас Николаева және аут. Бір де екі. Есепте Жетсу командасы алды. Әуелі те пас бар Кенжебаева. Және екінші кезең міне Жетсу командасының пайдасына аяқталды. Енді қазір үшінші кезеңде Берел командасына жеңіс керек. Ойындар қарай жалғастыру үшін үшінші матчқа дейін бұл серияны созбас үшін. Бірақ енді оған қазір қаншалықты шамалар келетінін көрейік. Ну и опять позитивно для ЖТСУ начинается эта партия. Они начинают вести в счете. И Берелю, откровенно говоря, нужен эмоциональный всплеск сейчас. Ну вот как раз-таки провести удар на старт сета. И вот идти по накатам далее. Перевод, Чирович, Сакрадзе, нет, Анна Тарасова на самой линии этот мяч принимает. Второй темп. Не дошел второй темп. Сколько движений на площадке. Вот сейчас что-то и напоминает, да, из вчерашнего матча. Сакрадзе, Малькова на блоке.
Пришлось постараться Кинжибаева, чтобы этот мяч вытащить. Ну вот сегодня у Алдошины все получается. Это как раз-таки рецепт. В том числе рецепт сегодняшнего успеха. По длине нет. По длине не было попадания. Алдошина указывает на касание. Турт матч поинт пар. Сонмен ойын аяқталды. 25-20 бұл кездесуде Жетсу командасы жеңіске жетті. 5 ұпай басымдығымен осылайша Марко Гыршичтің командасы Гилязудиновтың волейболшыларынан айласын асырды. Енді бұл ойында есеп теңесті. 1-1 кеше бере жеңсе, бүгін Жетсу жеңді. Ал енді ертең шешуші ойыннан кейін командалар финалисты анықтайды. Өте қызықты ойын болмақ, өте тартысты ойын болмақ. Берел де Жетсу да бір-біріне лайық қарсылас екенін көрсетті. Сонымен назарларыңыз үлкен рахмет, қадірмет көрермен. Қазспорт арнасы қосылып болсын, жеңіс күндерде жүздесек. Аман сау болыңыздар. We'll be right back.